Бүгін Күсіро ұшқышы Харышкер Кеңес одағының екі мәрте батыры Петропавл қаласының тумасы Владимир Шаталов 94 жасқа қараған шағында өмірден озды. Владимир Шаталов 1927 жылы 7 желтоқсанда Петропавл қаласында дүниеге келген. 1949 жылы Качинск әскери авиациялық училищесін бітіріп шықты. Владимир Шаталов ғарышқа алғаш рет 1969 жылы 14 қаңтар күні Союз 4 кемесінде ұшты. Оның қатысуымен әлемде алғаш рет экспериментті ғарыш станциясы құрылған болатын. Сондай-ақ Алексей Елисеев пен Евгений Хрунов атты ғарышкерлер ғарышта Союз 5 кемесінен Союз 4 кемесінде ауысып өту жүзеге асырылды. Шаталов ғарышты үш рет бағындырды. 1987 жылдың қаңтарынан 1991 жылдың қыркүйегіне дейін Владимир Шаталов Гагарин атындағы ғарышкерлерді даярлау орталығының басшысы лауазымында қызмет еткен.